мекен етіп, көкшіл теңіз, көкшіл аспанның ортасын, тұрмын басып құзар таудың қына басқан жартасын. Төменде мың иретіліп бұрқыраса көк толқын, төбемде шымшуақтайды күнге тосып арқасын. Теңіз, теңіз, теңіз неткен ашулы, білмейді екен бұжалғанда ол ашуын бір басуды. Көкжал толқын айбат шегіп мүйіздесе жағаны, жалына кеп жартастардың күс-күс құлағы сылды. Төбемде шың бойын ылғи өрлік паңдық билеген, әлгі айбатты ақ толқынды теңізге бас имеген. Күн ғана оны емреніп маңдайынан сүйеді, екеуінің ортасында тұрмын аң-таң күйде мен. Уа табиғат, өзің неткен құпияңа беріксің, өрлігіңе, көрігіңе, бар сырыңа жерікпін. Тауыңның да, дауылдың да, теңіздің де сыры мол. Мен ғана тек бұл өмірге құпиясыз келіппін. Толқыным жоқ, теңіз болып тулар едім тағатсыз, қыран болып қалықтар ем, жаралыппын қанатсыз. Туғызыпсың дүниеге бір-ақ құлаш бой бер, болар едім асқар таудың төсіндегі абат құс. О табиғат, жараттың бадан дәлде күңкілде, жер бетінде бос қыбырлық тірлік етіп жүрсінде. Әлде теңіз айбатымен асқар таудың өрлігін өзі көріп, өзі үйреніп, сондай бола білсін деп.